Армысыз босағасы бекем іргесі түзу қазақ елі. Отбасы ұлттық тәрбиенің бастауы, келін шаңырақ ұйтқысы. Салт дәстүрімізді дәріптеп, ұлттық құндылықтарымызды жаңғыртуды көздеген Ақ босаға келіндер сайысының екінші маусымы Оңтүстік телеарнасының тікелей эфирінде. Ұлттық жобаның бірінші маусымында 50-ден аса өнерлі де шебер, қолынан бал тамған пысық әрі ақылды келіндеріміз көрерменнің алдына шығып сынға түскен болатын. Сыннан мол өнеге алды, ширай түсті. Ал енді жобамыздың екінші маусымында да көптеген үлгілі келіндерімізді көріп, көзайым боласыздар деген ниеттеміз. Ендеше, бүгінгі жобамызды бастаймыз. Тікелей эфирде Ақ босаға келіндер сайысы. Хабарымыздың демеушісі, яғни студиямыздың осылайша қазақи нақышта әдемі әрлеп ұлттық бұйымдарды ұсынып отырған Алтын Ене орталығының шеберлер аналар жетекшісі Хадиша Жетібаеваға алғысымызды білдіреміз. Хадиша анамыз бүгін біздің ортамызда отыр. Және де Хадиша құрақ көрпе брендін ұсынған аналарымыз жастарды ұлттық өнерге баулып шеберлерді шыңдап жүр. Істеріңіз ілкімді бола берсін дейміз. Ал әдеттегідей біз өздеріңіз бен бүгінгі бағдарламаны тікелей эфирде бірге өткіземіз деген ниеттеміз. 53-94-78 біздің байланыс телефонымыз. Сондықтан да алдағы бір сағат көлемінде біз сіздермен тікелей эфирде бірге боламыз. Біздің бүгінгі сайысқа түсетін келіндерімізге қолдау көрсетіп, өз бағаларыңызды беру, әрине қымбатты көрермен сіздердің де еншілеріңізде, ол әрине біз үшін де маңызды болмақ. Келін шаңырақтың ұйтқысы. Біздің Ақ босағамызға келген келіндердің жалпы қазақ келінінің кешегі және бүгінгі бет-бейнесін көретін боламыз. Келін шаңырақтың ұйтқысы дейміз, сонымен қатар ұрпақ тәрбиешісі. Келіннің іс қимылы, жүріс тұрысы, әзиз аналар жағынан назардан тыс қалмаған. Тіпті келіннің құйған шайының өзін ертеректе біздің әжелеріміз сынаған. Сол дәстүрден жаңылмай, біз де бүгін үлкендерден өнеге алып, жас келіндерімізді сынға салатын боламыз. Біздің бағдарламаға сол дәстүрді ұстанып, жобаға әдеттегідей екі келін сынға түсетін болады. Екі келініміз бір емес төрт түрлі кезең бойынша сыналатын болады. Ал оған төреші біздің көрермендеріміз және де студияда отырған әділқазы аналарымыз. Ендеше алдымен біздің аналарымызбен жақынырақ танысып алсақ. Біздің ортамызда Алтын Ене орталығының шебер аналар жетекшісі Хадиша Жетібаева. Қош келіпсіз, Хадиша анамыз. Мінеке жаңағына атап өткенде біздің студиямыздағы қазақи нақыштағы бұйымдарды жасаған шеберіміз Хадиша анамыз ортамызда. Сонымен қатар 30 жылға жуық ұстаздық еңбек етіп жүрген үлгілі ұстаз Гүлшахра Дүйсен қызы Пердебаева ортамызда. Қош келіпсіз. Және де тіл маманы өнегелі ұстаз Сара Орал қызы Еркінбаева ортамызда. Ендеше іске сәт дейміз, біздің келіндерімізге дайындаған бірнеше сауалдарыңыздың да бар екенін білеміз. Алдағы уақытта жақсы өнегелі әңгімелеріңізді айтып, біздің келіндерімізге жол сілтейсіздер деген ниеттеміз. Олай болса, біздің қазақ сәлем сөздің анасы дейді, әдеттегідей біз бүгін келіндерімізбен сәлемдесіп алайық, танысып алсақ деп едік. Арнайы өздерінің сәлемін ала келген екі бірдей келініміз дайын тұр. Ендеше алдымен сәлем сөздің анасы. Камшат, қош келіпсіз. Көп жасаңыз, бақытты болыңыз. Сәлем десу әдебім, салтым менің. Армысыздар әділқазы, алқаларым. Есімім Камшат Әбіш қызы, мен боламын. Шымкент қаласы Шыбарсу ауылының орта жүз Қоңыраттың келінімін. Екі қыздың анасымын, қос бір дегененің келінімін. Бәрекелді. Бақытты болыңыз. Сізбен жақынырақ бағдарламаның барысында танысамыз. Екі бірдей ененің өнегесін алып отырған осындай ақылды келіндеріміздің бір екен Камшат. Жайғасаңыз болады. Ал енді Камшатпен бірге сынға түсетін ортамызда Жамбыл облысы Қаратау қаласының тумасы, қазіргі таңда Шымкенттің оңтүстіктің келіні Мөлдір Берікбаева ортамызда. Мөлдір, қош келіпсіз. Ортаға шақырамыз сізді. Көп жасаңыз. Саламатсыздар ма, армысыздар ма, қазылар. Мен Берікбаева Мөлдір Жандос қызы, Қаратау қаласының тумасы, орта жүз Қоңырат еліне түскен келінмін. 10 жыл болды келін болып түскеніне, 3 баланың анасымын. қазіргі таңда қол өнер шеберім деп айтсам да болады. Көрерменге қарап, сәлеміңізді салып, өзіңіз жайлы толығырақ айтып өтсеңіз болады. Мөлдір. Өзім Беркбаева Мөлдір, жандос қызы, 3 баланың анасымын, Қоңырат еліне келімін, мінеки келім болып табалдық аттағаны 10 жыл болды. 3 баланың анасы, ал қазіргі таңда 4-шімізді Құдай қаласа күтіп отырмыз, және де өзім қол өнері шеберімін, және де үлкен келімін, үйде әлі де ата-енем қолындамын. Өзім жайлы қысқаша айтсам осылайша дейсіз, иә? Өзім жайлы қысқаша осылай айтқаным. Рахмет, бәрекелді. Жайғасаңыз болады. Иә, аналарымыздың да өзінің айтар пікірі бар. Жалпы келіндерімізбен азналық таныстық. Жалпы еліп салған сәлемі үшін де қазақтың келіндері үлкеннен бат алған. Енді өздеріңіз күнделікті таңертең сәлем салатын боларсыздар, иә? Оңтүстіктің, Шымкенттің келіндері. Екеуіңіз де қара шаңырақта тұрасыздар ғой, байқауымша, иә? Өзім қара шаңырақтың келінімін. Екі ененің тәлім-тәрбиесін алып отқан. Азанда ерте тұрып, сиырымды сауып, әжеме ыстық сүт жайын дайындап отқан келінімін. Екі бірде ененің көңілін табу кейде қиынға түспей ма? Кейде жоқ, қиынға түспейді. Бәрі айтады, екі енең бар ма деп шошып кететіндер бар. Жоқ, әрине қарты бар үйдің қазынасы бар дейді ғой. Қарты бар үйдің қазынасы бар деген ол алтын қазына деген сөз. Сол қазынамыздан үлкен тәлім-тәрбие алып отқан жайымыз бар. Жақсы. Біздің келіндеріміз әдептілік танытып, қазақтың дәстүріне сай үстелдің аяқ жағына келіп жайғасқан бәріміз көріп отырмыз, е? Дегенмен енді біздің бағдарламамыздың шартына сай біз келіндерімізді сәл төрге отыруға рұқсат береміз. Өйткені сіздер көрерменнің алдында шығып, өздеріңіз жайлы біршама мағлұмат бересіздер. Сондықтан да біздің келіндеріміз халықтың назарында болуы қажет. Иә, сәл төрге қарай жайғассаңыздар, рұқсат. Бәрекелді. Үйде енді біліп отырмыз, сіздер келін өзінің орнын біледі ғой, сол сияқты төменге жайғасып отыр, біздің келіндеріміз әдептілік танытып. Біз енді рұқсат бере отырып, біздің бағдарламамыздың шартына сай келіндерімізді жоғары отырғыздық. Ал Мөлдір, сіздің де таңертең сәлем салып, батасын алып жүрген келіндердің бірісіз ғой, сіз туралы да білейікші. Қазір иә, таңертең ерте тұрып сәлем салып, атама, енеме ас тамағын дайындап, енді біз қалада тұрғандықтан сиыр саумаймыз, енді сонда да ерте тұрып, жұмысқа шығарып салып, балдарымды дайындап, барлық салт дәстүрді келіп жатқаннан сәлем салып, күтіп жатырмыз, иә, үйдеміз. Бәрекелді. Біздің аналарымызға сөз тізгінін берейін. Иә, Гүлшахра апай, біздің келіндеріміздің сәлемін қалай қабыл алдыңыздар? Әр елдің салты басқа деді, біздің оңтүстіктің келіндерінің де өзіндік сәлем салу үлгісі бар. Көңілдеріңізден шықты ма біздің келіндеріміздің? Жарайсыңдар, келіндер, сәлем сөздің анасы дейді ғой. Бүгін мына сәлемдесулерің жақсы. Енді мынау келіндер дараланып, сараланып, осы сайысқа келгеннен кейін мына танысулары кішкене көбірек және тақпақпен айтылу керек еді. Мына бірінші келініміз тақпақтап өзінің таныстыруын айтып өтті. Бұл Қамшат келінімізге 5 деген балды қойдық. Алына екінші келініміз Мөлдір келін, енді өзін қара сөзбен жеткізді, жақсы болды, біз оған 4 деген балды қойдық. Жалпы, енді сіз өзіңіздің жеке пікіріңізді айтып отырсыз, иә? Олай болса, үшеуіңіз бірдей, біздің келіндерімізді бағалап жүрсеңіздер, алғаш болып ортаға шыққан Қамшатқа қояр бағаларыңыз. 5, 5, 5, барлығы бірдей 5. Ал Мөлдірге қояр бағаларыңыз 5, 4, 5. Жақсы, рахмет. Дегенмен бұл алғашқы кезең, алдағы уақытта сындарымыз бар. Біздің келіндеріміз әлі де көп жоғары балл иеленуге мүмкіндік бар. 53-94-72 байланыс телефонымыз. Студиямызға хабарласып, келіндерімізге қояр сұрақтарыңыз болса, айтар ой пікірлеріңіз болса, қымбатты көрермен, сіздер де атсалыса отырыңыздар, өйткені біз көрерменнің пікірімен қашанда санасамыз. Олай болса, біз екінші кезеңге аяқ бассақ. Біздің қазақ халқында айтады ғой, әйел үйдің жылуы дейді. Шында да біздің қазақ келіні 40 жанды деп айтылған сөз текке айтылмаған керек. Бәрін үлгеріп жатамыз. Отбасына шаңыраққа жылу сыйлайтын біздің аналарымыз бір емес бірнеше істі қатар алып жүретін жайы бар. Сондықтан да дәл осы мақсатта біз келіндеріміз бізге мүмкіндік беріп, өздерінің сүйікті істерімен, жалпы шеберліктерімен бөлісуге осы екінші кезеңде мүмкіндік бердік. Екінші кезеңіміз әйел үйдің жылуы деп аталады. Олай болса, алғаш болып ортамызға шыққан Камшат, сіздің өнеріңізге кезекті береміз. Яғни біз екінші кезеңде өз өнерін көрсету арнайы біздің тапсырмамыз болатын. Қандай ерекше өнеріңіз бар? Біздің хабарымызға алып келген сөз сөзіңіз өзіңізде. Мен өзім сұлулық салонында жұмыс жасаймын. Ал да қазіргі уақытта мен декреттегі анамын. Үйде құр отбайын деп тәтті пісіргенді қатты ұнататын. Сосын мен осылай торт жасауды үйрендім, курстарға барып, және де осы тортты тапсырыс ала бастадым. Бәрекелді. Мінекей біздің үйде отырған келіндерімізде қарап отырмайды, қазіргі таңда бір істі кәсіп етіп шұғылданып жатады. Ақ босаға деп жазып алып келдім. Бұның аты, бұл торттың аты молочный девушка деп аталады. Және де мен осындай өнермен де айналысасыз ғой? Иә, үлкен әжемнен үйренгенім бар. Алдында қызықпайтын, өте қиын ғой деп, сосын мен мән беріп қараған соң өте оңай болып түйілді. Ал бұл табақтың астына қоятын, шәйнектің астына қоятын тігетін, кружокпен ілі біліп. Ал бұны Құран кітап салатын. Құран кітапты, иә, біздің қазақ қашанда төбеге іліп қойған. Ал бұл тәттілер сыйлыққа беру үшін өзім қызыққандықтан, интернеттен қазір дамыған заман ғой, сол себепті қызығып өзім кеше түнде өзім жасадым. Өзіңіздің жаңағы ой қиялыңыздан туындаған сыйлық болып тұр ғой, иә? Жасалу жолы қалай? Бұның ішінен біз қандай тәттілерді көреміз қазір? Айтып өтсеңіз, иә? Неден жасадыңыз, қалай жасадыңыз? Бұл дамский палочка деп аталады. Бұл да үйренгеннің бір түрі енді. Ал бұл тәттілерге келсек, бұл сыйлыққа беруге болады. Балабақшадағы балдарымыздың артынан апарсақ та болады тәттілер. Және де сыйлыққа 8 мартқа арналған тәттілер. Бұл тәттілердің жасалуы өте оңай. Коробкамен домалақ қылып, және де сыртын орап, ішіне кәдімгі шуылдақтың коробкасы. Микрофон. Керемет құрақты тігіп алып кепсіне. Ал енді осы мына жерде 2-3 түрлі құрақ тігілген. Соның біреуін бізге түсіндіріп бере аласың ба? Мағынасы қандай бұл құрақтың? Бұл құрақтың мағынасы өте оңай, шие құрақ және де версачи құрақ болып келеді. Шие құрақ дегеніміз ол қалған маталардан құрап, және де оны ысырап болмасын деген ойда шиеленіп тігілген. Оны кәдімгі 4 бұрыш матан алып, үстіне бастап құрап тігеміз. Хадиша анамыз қолөнер шебері, осындай құрақ көрпенің бірнеше түрін тігіп, жастарға үйретіп жүрген аналарымыздың бірі. Хадиша апамыздың да ойын білейікші. Өте тамаша, жақсы. Тәттілерін маған ұнады, тәттілерін кереметтесе де болады. Бірақ құраққа келетін болса, құрақты енді көп болмаған ау дейм айланысқаныңа, е? Жоқ, көп болған жоқ. Бұл бірінші туындың десен де болады. Бірінші туындыңа болса жақсы, бірінші туындың болса, бірақ бұлай қасып қылып айланысып, бұлай жақсы не қылатын болсаң, шамалы қателіктер өте көп нада. Бірақ мынау торт, тәттілерің өте керемет, тамаша, жақсы. Егер де Камшат сіздің шәкіртіңіз боламын деп, сізге арнайы баратын болса, сіз өзіңіздің шеберлер отауына қосуға мүмкіндік бар ма? Камшатқа алдағы уақытта бағдар беруге? Бізде ешқандай, ештеңке білмейтін қыздар қосылып, топтан шебер болып шығады. Бізде шебер аналар өте көп, құрақты кереметті кет, нашамалы қателіктер бар, бұны жөндеуге болады, үйретеміз, жақсы, керемет. Былайша айтқанда өз ізденіп, арнайы жасап шыққан дүние екен, иә? Содан кейін мен бір сұрақ қояйын деп, мына құрақтың мағынасын айтып берсеңіз. Бұл құрақтың мағынасы не деп аталады? Не деп аталады? Қалай аталады? Шие құрақ деп аталады. Шие құрақ, тырнақ шағырады, иә? Тырнақ шағырғы, иә? Иә. тырнақша, тырнақ қатар деп айтатын иә бұрын. Күннің сәулесі нұр шашып тұрғандай, сондай белгіде, төрт құбыласы тең болсын деген белгіде солай. Дұрыс, жақсы, жақсы. Бәрекелді. Бәрекелді, Кәмшат, жайғасаңыз болады, керемет, шынында да қолыңыздан бал тамған екен, иә? Әрі сұлулық салонында да істеймін деп қалды Кәмшат. Соған қарағанда әдемілікке жаны құмар, нағыз еңбекқор келіндеріміздің бірі екен, өзіміз байқағандай тамаша дүниелерін алып келіпті. Жақсы, ал енді мөлдірге кезек береміз. Мөлдірде құрақ құраудың шебері сияқты, байқауымша. Иә, мен де өзімнің жұмыстарымды алып келдім сіздерге. Бұның барлығына қай уақытта үлгересіздер? Үйде бала тәрбиелеп отырсыздар, ата енің бабын табу керек деген. Иә, оған өз кәсібімізге әрдайым уақыт табуға тырысамыз әрине. Мынау мен моншақтан тігемін, және де құрақ тігемін, үйде киім де тігемін, барлық іске мынау диадема. Қызды ұзатқанда басына тағатыны, мынау белдігі, мынау да диадема. Одан кейін мынау құрақ түрлерінің бәрінен бәрі қазіргі таңда тапсырыс тігіп атқанынге біріктіріп үлгермегендіктен сіздерге бір-бір нұсқасын алып кеп көрсеткенім. Және де мына жақтағы жұмыстар сіздің қолыңыздан шыққан ғой. Мынау сәукеле. Қызды ұзатқанда басына кигізетін сәукелесі. Оған өте шыдамдылықты талап етеді әрине. Және де. Құрағыңыздың ортасында суретті де көрді. Иә, қазіргі таңда мынау этно стилде жаңадан шыққан стиль. Оған ортасына суретті матаға бастырып, және де жан-жағына құрақ қойып, бұл сыйлыққа, китке, сыйлыққа деге өте әдемі кететін жасықтар деп ойлаймын мені. Ал бұл суреттерді қайдан аласыздар? Ол суреттерді арнайы аппаратпен басып шығарамыз. Өзіміз дизайнын ойластырып, жоқ тапсырыспен алдырамыз. Бірақ дизайн өзіміз айтып, түсіндіріп. Бұл сыйлыққа деге өте таптырма сыйлық деп ойлайын. Қазіргі таңда той көп, тұмалақ көп, жаңағы кеттікке де жақсы деп ойлайын. Керемет, өте ерекше әдемі екен. Қазақта көп қой, бесік той деп жатамыз. Қыздың сырға салуы. Қызды сырға салған кезде осыны қойып, көрпешеге отырғызып, сырғасын салып, ішінде қобдиша сырға салуға арналған. Бәрі бір-бірмен үйлестіріп жасаған екен. Енді кішкентай қыздарымызға да бар. Диадема жаңа кішкентай қыздарымыздың бастарына. Және де көрпеше қазіргі таңда қыздың жасауын толығымен тігіп жатырмын. Сол толық құрақтың түрін тігемін. Тамаша, керемет. Орындарына қойып қойсаңыз болады. Өте ерекше жасалған дүние екен. Әсіресе мына суреттермен үйлестіріп құрау, ол да бір үлкен шеберлікті талап ететін байқап отырмыз, иә? Стильдегі. Қандай керемет, маған ұнады. Өздерге өз баланың менің фотосын қойды. Иә, әрине өз... Бұл жерге кез келген суретті қойдыруға болады, иә? Иә, қойса болады, оны да тапсырыспен жасай береміз. Біздің тарихымыздан сыр шертетін мына жерде суретті көріп тұрмын. Иә, Түркістан. Әдемі. Қожа Ахмет Яссауи кесенесі бейнеленіпті, иә, мұнда? Мына жерде аналарымыздың жаңағы кимешектегі өз бесікке салу дәстүрін көрсетіп. Отбасы жарастығын байқаймыз, иә? Бесікке салайын деп отырған ананың бейнесі. Бұл нағыз бізден кейінгі ұрпақтарға, нағыз тәрбие, қызбалдарға тәрбие деп ойлаймын. Осы мен жұмыстарым. Мөлдір, иә. Мына отбасын түсіргенсің, бізге сондай ұнап отыр. Бұл екінің бірінің қолынан келе бермейді. Мына өнерім өрге жүрсін айналайын. Енді осы мына жерде енді құрақ болып жатыр ғой. Мына құрақтың мағынасын түсіндіріп жіберші бізге. Қандай мағынаны береді екен бұл құрақ? Ши құрақ. тұрна қырақ. Бұл жерде енді тұрнаның бірақ жеріне түскендіктен бұның мағынасын төрт құбылас түге деп айтайын десем. Баспалда құрақ ғой. Тұрна құрақ. Өссін, өссін, өнсін деген мағынады беріледі. Баспалдақ деп. Неше өмірдің ағына метпеді ғой. Өмірдің мысалы үшін жолдары ағы бар, қарасы бар, қаншама қиыншылықтары бар, не содан өтсін деген мағынада. Мынау құдық құрағы, колодец. Дұрыс, өте дұрыс айтып отырсың. Мынау күрделі құрақ, мынау тырна құрақ. Бұда да төрт құбыласы тең болсын деп бейнеленген бұда. Және де күрделі құрақ, мозаика құрақ деп айтамыз оны. Біздің қазақтың жасалған дүниесінің әрбірінің өзінің мағынасы болады. Әр мағынасы бар. Бір сұрақ қояйын. Қыз өссін, өнсін деп, ата-анасы қызға құрақ қосып береді. Жақсы, Қадер апамыздың сұрағы бар екен. Не ғой, әр қазақ білу керек бұны, негізі. Киіз үй қанша неден тұрады? Бөліктен тұрады. Киіз үй үш бөліктен тұрады. Ол, яғни, уықтар сүйегі деп айтылады, ағаштан жасалады, және киізден жасалған киіз жапқышы болады, киіз. Және үшіншісі, ол арқан жіптері, оны арқан жіптен орап жасайды, үш бөліктен тұрады. Жақсы. Қыздың жасауы деп жатырсың, тағы қандай қыздың жасауына дүниелерді қосуға болады? Қазіргі заманауи, қазіргі таңда қызға барлық жасау түрін қоса береді. Негізінде бұрынғы кезімізде салт дәстүріміз бойынша қызға тек қана малмен теңескен. Қазіргі таңда өз заманауи әр елдің несіне қарап техниканы да қосады, көрпе төсек қосады, алты көрпеше, көрпе бәрін қосады. Және де құдағи көрпесі болады, жастығы болады. Қызға арнайы чөк болады, махаббат көрпесі болады. Көп былай қарап тұрсаң заманауи. Мөлдір ханымға тағы бір сұрақ қойғым келіп тұр. Неге десеңіз, өзі құрсақ шашуды түсіндіріп берсеңіз. Бұл сұрақтарды біз үшінші кезеңде қойсақ, апалар. Өйткені біздің үшінші кезеңіміз сұрақ жауап айдарына арналған. Ал қазір бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Көрерменіміз күтіп қалыпты. Ендеше көрерменімізді тікелей эфирге қосатын боламыз. Сіз орныңызға жайғассаңыз болады, Мөлдір. Алло. Алло. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Саламатсыз ба? Мына бүгінгі Назгүл апаның қарын сіңліміздің жасап жатқан несі тікелей эфирі керемет өтіп жатыр. Осындай келіндеріміздің неше бір үйрететін қазақи дәстүрлерімізді жалғастырып жатқан осындай жүргізушілерге, отырған жюрилерге үлкен алғысымызды білдіреміз. Біздің келін Мөлдір біздің осы Шымкент қаласына келін болып түскені біраз жыл болған. Енді осындай өнері өте керемет. Бұның қолынан барлық нәрсе келеді. Үйде біз енді бұл кісінің көршілері боламыз. Сондықтан енді кішкене телевизияны көріп отырып, енді кішкене бізде өзіміздің жаңа жақсының жақсығын айтсам, нұры тасиды дейді ғой. Сол жақсығын айтып кетсек деп жатырмын. Бұл осы жасап жатқан дәстүрлеріміз бұдан да ары жалғаса берсе, өйткені мынау келіндер қазіргі таңда жас келіндер өте керемет жұмыстары, тәтті пісірулері, тігіп жатқан бүкіл ой-өрнектері өте тартымды көріп жатырмыз. Рахмет, келінге рахмет айтып, осы үлкенді-үлкен, кішіні-кішіді сыйлап жүрген келіннің бірі. Біз өзіміз сыйлаймыз, жастан болса білгені бар, қолынан бәрі келеді, қайда барсаң үйінде шайымыз бейді. Сондай келіндеріміз көп болсын. Айты сол, бала тәрбиелеп отыр, бала шағасына рахатын көрсін. Құда қаласа бұл да енесі ұқсап, үлкендердің жолын беріп, осында үлкен атай әже болып жүре берсін. Қазақи дәстүріміз еш уақытта қалмасын. Осындай дәстүріміз жалғаса берсін. Сіздерге рахмет, эфир жүргізіп жатқан жүргендерге рахмет. Сізге де көп рахмет. Сізге де көп рахмет хабарласқаныңызға. Алыстағы ағайыннан жақындағы көршің артық дейді. Біздің қазақта жалпы көрші татулығында өз орнымен, өз жөнімен жалғастырған біздің салт дәстүріміз бар. Сондықтан да көршілердің, Мөлдірдің көршісі болды ғой, иә? Мөлдір жайлы жақсы мағлұматтар айтып, жалпы ауыл арасында да өзінің сыйлы келін екендігін байқатып жатыр. Біздің көрерменіміз өзінің телефон қоңырауы арқылы жақсы мағлұматтар беріп кетті. Рахмет, сізге де көп рахмет. Лайым біздің келіндеріміздің ынтымағы, берекелі әрбір ісі өнеге бола берсін демекпіз. Көп рахмет. Олай болса, біз енді екінші кезеңде келіндеріміздің өнерін көрдік, тәнті болдық. Бір емес, бірнеше өнерлері бар екен. Бағалап алсақ, я? Алдымен өз ой пікірлеріңіз болса, қоссаңыздар болады. Ал ортаға шыққан Камшатқа қояр бағаларыңыз айтпас бұрын, ой пікірлеріңізді жолдап кетсеңіз. Камшаттың мынау пісірген торттары өте керемет, тамаша. Өзі де бір әдемі келін екен. Мынау біздің қазақтың ұлттық киімі де адамды одан сайын ананы әдемі қып көрсетеді ғой. Ұлттық киімдерін қандай керемет, ажарына ажар қосып аша түседі. Мынау істеген жасаған торттар маған қатты ұнады. Енді мына құрағының кемшілігін жаңа айттым. Енді өзім 4 деген баға қоямын бұл күнге. Олай болса, Камшатқа барыңыз бірде өз бағаларыңызды қойып көрсетіп жіберсеңіздер, балдық жүйемен. Камшат Абдалиева, Шымкент қаласы, Шұбарсу елді мекенінің келіні. Камшатқа қойар бағаларыңыз 5, 5 және 4-те. Ал мынау мүлдірге қоятын бағам мені мынау моншақтар, әсіресе анау суреттен жасалған, сосын анау фотожастықтар Түркістанның суретін салып тұрып алып кепті, маған қатты ұнады. Ұнады енді жұмыстары қандай керемет. Сосын құрағын ше тақтайда қып жасаған, өте керемет. Құрағында енді мін жоқ десем болады, жақсы. Жақсы. Содан кейін бұл қызға мен 5 деген баға қоямын. Маған қатты ұнады, жұмыстар ұнады. Мөлдірдің өнерін бағалап жүрсеңіздер. Алып қосарларыңыз болса, Гүлшахра апай, Сара апай, сіздердің де ойларыңызды ортаға салсаңыздар болады. Алдымен бағалап жіберейін, Мөлдірге қояр бағаларыңыз. 2 келінге де 5 деген бағаны қойдым. Екеуі де керемет, еңбектері өздерінің жан-жақты ізденімпаздығын көрсетіп отыр. Дайындықпен келген, екінің бірінің қолынан келе бермейтініне құрақтар тігіп келіп отыр айналайын. Өнерлерін бүгін тамаша сендердің, өнерлеріне тәнті болып отырмыз. Алдағы уақытта да керемет осындай табыстарға жете беріңдер айналайын. Бірінен бір асып тұр біздің келіндеріміз. Қосылам, екі келінді дүниелері өте керемет, екінің бірінен қолынан келе бермейді деп айтады ғой жағдайлар. Керемет, мен 5 деген балл қойдым екеуіне де. Бәрекелді. Енді әзірге екі кезеңді саралай келе, екі келініміз тең болып тұр, қазіргі таңда. Алда әлі екі кезең бар. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Байланыс үзіліп кеткен сыңайлы. 5394-72 байланыс телефонымыз, хабарласып, өз ой пікірлеріңізді білдіріп, біздің келіндерімізге қолдау көрсетіп, баға берсеңіздер болады қымбатты көрермен. Ал енді біздің үшінші кезеңіміз бала бақыт деп аталады. Яғни үшінші кезең бойынша біз ұрпақ тәрбиешісі болған келіндерімізге сан түрлі тақырыпта сұрақтар қоямыз және бала тәрбиесіне қатысты біршама сауалдарды жолдайтын боламыз. Келесі кезең бала бақыт деп аталады. Бұл кезең бойынша біздің ортамызда мінеке өнегелі ұстаздарымыз отыр, бала тәрбиесінде өзіндік орны бар, үздік маман егелері отыр. Сондықтан да сауалдарыңыз болса, біздің келіндерімізге қойсаңыздар болады, және де біздің қазақтың салт дәстүрлері бойынша да аз кем сауалдар қойсаңыздар дейміз. Алғаш енді біз келіндерімізге жекелей қоямыз ба, жоғалде бірге қоямыз ба? Қалай ойлайсыздар? Жекелей қояйық, әркім өзіне тиесілі сұрағына жауап берсін. Егер жауап бере алмаған жағдайда келесі келіннен сұрайтын боламыз. Алғаш болып бізге Камшат келінімізге сауал қойсаңыздар. Камшат келін, отбасы қандай болу керек? Сен қандай отбасын армандайсың? Отбасы ол мәдениетті және де дейді. Отбасыда нені көрсең, ұяда нені көрсең, ұшқанда соны ілесін дейді ғой. Отбасыдағы бірінші адамның мәмілесі және мәдениеті ол сырт көзде білінеді. Сын көз дейді, ол сырт көз. Сол себепті отбасыдан басталады дейді. Бірінші ұрпағымыз мәдениетті және де сауатты болса, ол тәрбиелі ұрпақ деп мақтанып айтуға болады. Жарайсың, рахмет. Ал енді мөлдірге қоярыз сауалдарыңыз. Мөлдірге жаңа айттым ғой, құрсақ шашуды маған толықтай түсіндіріп берші. Құрсақ шашу. Құрсақ шашу ол келін ақ босаған аттағаннан кейін аяғы ауырлаған кезде, көтерген кезде енесі құрсақ шашу береді. Яғни туысқандарды, барлық туыс-туысқандарды, абыс-нажындарды жинап келінге құрсақ шашу тамақ таратады. Ол кезде келген кезде, яғни туыстары, абысындары, ата-анасы келінің жеріктігі қансын деп сан түрлі, әр түрлі тамақтар пісіріп алып келген. Қазіргі таңда құрсақ шашуымыз басқаша өзгеріске ұшырап жатыр. Қазіргі таңда жастарымыз УЗИ-ға барып, УЗИ-ға түсіп, не ол, не қыз деп, ол кезде өздерінің арасында кішігірім бас қосып, шар үрлеп, неше түрлі, әр түрлі тәсілдерін қолданып жатыр. Яғни шарды жарған кезде көк түс болса ол деп айтады, қызыл болса қыз деп солай болжап кеткен қазіргі таңда. Ал кезіндегі салт дәстүріміз бойынша кереметі жаңағы құрсақ шашу үлкен кісілердің тамақ бергені деп өзім сол салт дәстүрді қолдаймын негізінде. Енді құрсақ шашу жасады ма сіздің енелеріңіз? Иә, алғашында көтергенді, бірінші ұлымды көтергенді жасады, көрші қоландарды, туған туысқандарды шақырып, мал сойып, тамақ таратқан өзім ата-енем. Рахмет ол кісілерге, я жасаған. Я бұйырса, алда уақытта бұл дәстүрді сізде жалғайтын боларсыз. Құдай қаласа, я. Ал Кәмшат, құрсақ шашу дәстүрі жасалған ба сіздерде? Отбасында қаншалықтынан бересіздер? Мен өзім тұрмысқа шыққаннан соң, біраз уақыттан кейін аяғым ауыр болды. Бір жылдан соң. Содан көптен күткен соң, біз үлкен құдай тамақ беріп, қой сойып, абысын-ажындарымызды шақырып, үлкен тамақ бергенбіз. Және де жерді шелпек істеп, тарап жібергенбіз. Мінекей қазақтың ырымшылдығы, кеңпейілділігін олсыз жерден ақ байқауымызға болады. Жақсы. Енді келесі сұрақтарымыз қояйық. Ендігі сұрақ Кәмшатқа. Кәмшат, мен енді қазіргі таңда тәрбие, тал бесіктен деп батырға соған байланысты сұрақ қояйын. Қазіргі ұлдарымыз, балаларымыз мектепте жаңағы қазіргі балалардың тұлға болып қалыптасуына мектептегі мұғалімдер мен ата-ананың қандай рөлі бар? Бала тәрбиесіне қатысты сауал болып тұр. Ол үлкен рөл ойнайды. Себебі бала үйде қандай тәрбиені алса, сыртта соны көрсетеді. Және де мұғалім оған қисық сөз сөйлесе, ол үйге алып келеді. Сол себепті ана бірінші ұрпағына, баласына тек қана жақсы сөздерді, бірінші имандылықты және де үлкенге құрмет, кішіге ізеттілікті үйретіп тәрбиелеу керек деп ойлаймын. Жақсы. Тәрбиені дұрыс беру керек. Рахмет. Жақсы. Ал енді мөлдірге қояр сауалдарыңыз. Мөлдір келін, салт дәстүр деп жатырмыз, ақ босаға деген бағдарламаның өз керемет бағдарлама. Жастарымыздың барлығы сабақ алып отыр. Қанша білмейтін жастарымыз бар салт дәстүр туралы. Ал енді осы салт дәстүрден есік ашар деген салт дәстүріміз бар екен. Осы салт дәстүрді қалай түсінесің? Есік ашар салт дәстүр дегеніміз не? Есік ашар салт дәстүр ол қателеспесем, келін жаңадан келін аттан бастан бұрын ата-анасы есік ашып, жоқ, сәл қателестім. Есік ашу деген ол екі жас үйленгеннен кейін, яғни құда-құдағи қарсы жаңағы қыз жақ, ол жақты қыздың үйіне шақырады. Есік ашып шақыру. Қателеспесем сол деп ойлаймын. Ол кезде есік ашып келеді да. Есік ашар деген салт дәстүріміз келін болып түскеннен кейін оны ағайын туыстар шақырады. Сонда есік ашарға үйінен артынан келген жасауынан көйлек, орамал алып барады. Соны есік ашар салт дәстүр деп атаймыз. Тамаққа шақырады да, ол үйге барып жаңағы танысады келін. Сол үйдің мүшесімен танысады, сол отбасымен танысады. Осыны есік ашар салты дейміз. Және де жаңағы ағайын тоғыздарын сол кезде де әкеп жатады. Үйде қанша адам бар, соларға табыстап сыйлықтарын береді. Бұл есік ашарға бұның қатысы жоқ. Кілем үлі апарып, ол есік ашқа басқа енді. Шатасып кеттім. Көрген едім да, соны. Жақсы, енді бізге хабарласқан көрерменімізге де кезекті берсек. Қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз. Біз сіз тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Хабарласып отырғаным, жетпіс жасар аталарымыз болғаным. Осы өнерге жас кезінде өте құмар едім, істейтін едім. Рахмет мына екі жастарға. Өні бөстін, әрқашанда бақсы, балалы, шағалы, немере шөберел болды. Бар айтарым, осы еліміздегі жастар, осындай өнермен әрқашанда жас келіндер болсын, қыздар болсын шұғылданса деймін. Біздің елімізде, қазақ елімізде өте ең жақсы өнерлердің бірі осылар. Қолдарына Құдай қуат берсін, балалы, шағалы, немерелі, шөберелі болсын. Менің бар айтарым, сол мына Шымкент қаласында Қайтпас деген елінде тұрамын, туып өскен жерім Өршер. 74 жасармын өзім. Мені осында өнерде көзім көрмейді, өзімді құмарым, жастайымнан істеп жүрген адаммын. Рахмет, өніп өсіңіздер, сіздерге де рахмет, келіп өсіп теледидарды көрсеткеніңіздерге. Осы бар айтарым, әрқашанда еліміз аман болсын, жастарымыз өніп өссін, аспанымыз ашық болсын. Мына ауру-саурудан Құдайым сақтай жүрсін барлығыңызды да. Әрқашанда бар айтарым жақсылық бола берсін. Қуаныштымын, қуандым отырмын, мен өзім денсаулығым ұмытсырамай астамда көрім. Рахмет апа. Көп-көп рахмет сіздерге айналайындар. Осындай әрқашанда жалғыса берсін, өнерлеріңіз. Рахмет хабарласқаныңыз. Ырзамын, анандай телефоным жоқ айтып кеше, сонымен өзімді де сіздерге көрсетер едім. Жаным, өнің өсіңдер әрқашанда бар айтарым алғысын сен. Мұна коронавирус деген елімізден кеттің. Халқымыз аманшылық болсын, аспанымыз ашық болсын. Амин, Құдай, амин. Аумин, рахмет хабарласқаныңыз. Баққойынсадан ақпансын, қыздар жүрген қыдырды үйлеріңізге ат кесін. Дендеріңіз тау болсын, балашағыңыз көп болсын, аспанымыз ашық болсын. Аумин, аумин. Рахмет хабарласқаныңызға. Берген қатам осы болсын, әрқашанда жақсылық бола берсін, айналайындар. Өте ырзамын, өте рахмет, көп-көп рахмет айналайын сіздерге. Рахмет, сізге де көп рахмет хабарласқаныңызға. Біздің уақытымыз шектеулі, дегенмен осындай біздің көнекөз қарияларымыз хабарласып, көңілдері толқып, тамаша өздерінің ақ тілеулі баталарын беріп жатыр. Үлкеннен бата алу бұйырған екен міне сіздерге. Тіпті экранның арғы жағында отырған аналарымыз өздерінің қуаныштарын жасырмай, ақ батасын беріп жатыр. Батамен ел көгерер дейді біздің қазақ. Сондықтан да айтқан әрбір тілегіңіз қабыл болсын дейміз. Хабарласқаныңызға көп рахмет. Ал енді біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырсақ, біз енді сұрақ жауап айдарын жалғастырсақ деп едік, Ақ босаға қазақтың қол өнерін қолдап, салт дәстүрді қолдап, осындай ақ босаға деген бағдарлама жасап жатыр. Рахмет. Бірақ мен Мөлдір ханымға қояйын деген сұрағым салт дәстүрге байланысты. Тұсаукесерді маған толықтай түсіндіріп беріңізші. Тұсаукесер. Тұсаукесер ол, яғни бала осы туылғаннан кейін баланың жолы ашық болсын деп, үлкен кісілер тамақ беріп, үлкен өз батасын беріп, баланы ала жіппен аяғын байлап. Енді мен бір ғана түсінбей жүргенім, сауды салт дәстүр бойынша артынан кеседі дейді, қазіргі таңда көп жағдайда алдынан кесіп жатады. Және де қайшымен кеспейді, өмірі қысқа болмасын деп, оны пышақпен кесіп жатады. Баланың басқан қадамы нық болсын, оны және де жай адамға кестіре бермеген, үлкен кісілерге, қарияларға, көрген, білген кісілерге тұсауын батасын алып, тұсауын кестірген, оны ала жіппен және ақ матаға кестірген. Жолы ақ болсын, басқан қадамы нық болсын деп ырымдап тұсауын кескен. Ол қазіргі таңда салт дәстүр әлі сақталған, барлық жерде әлі күнге дейін, біз ол бір бала туылғанын қоя салмай, әр балада ол тұсау кесіледі, міндетті түрде. Неге ала жіпті ала қылып байлаған, неге бір түсті қылмаған, соның мағанасын, ала жіпті мағанасын айтып беріңіз? Өмірі, яғни біреудің ала жібін аттамасын деген мағынада деп ойлаймын. Өмірдің өзі ақпен қарада тұрады, сондықтан ешкімнің ала аттамасын деген жақсы бір ниеттен туындаған дейсіз ғой. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен. Қайырлы күн, кезек көрерменімізде. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Ақ босаға. Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз, айта беріңіз. Ақ босаға передачасына рахмет айтамын, мына жас келіндерге салт дәстүрлерді жалғастырып, халықтың бұрыннан келе жатқан құралы бар ма, басқа нелерінің бәрін мына келіндердің жас болса да үйреніп алғанына өте қуанып отырмын. Мына Камшат келінді көршісі боламын мен. Камшат келінің көршісі болам. Камшат келінің өте сыпайы, инабатты, көрген жерде сәлеміміз дейді. Екі енесі бар, бір енесі мектепте істейді. Одан үлкен қары енесі бар. Өте ол кісілерді ол келінді мақтап жүреді. Сол жағынан айтып қояйын деп едім. Өзі жас болса да, жаңағы әжесінен ана құрақтарды үйреніп, соларды тігіп алды ғой өзі жас болып. Қолы өте гүл, жаңағы тамақтарды пісіргенде өте дәмді, шейін бір тамақ жасағанда да өте дәмді болады. Сіздерге рахмет осындай мені халыққа жеткізіп жатқандарыңызға. Рахмет сізге де хабарласқаныңызға. Көршісі, яғни Камшаттың қолынан дәм ауыз түйіп жүрген аналарымыздың бірі болды ғой, бәрекелді. Мінекей алдағы біздің аналарымыз, жалпы көршілердің атынан да тамаша осындай тілек жаудырып, өздерінің жақсы пікірлерін жолдап жатыр. Бұның өзі біздің келіндеріміздің де мерейі деп білеміз. Оның өзі үлкен тәрбиенің бастауы емес пе? Сонымен біз енді сұрақ жауабымызды қорытындылайтын сәт келген сияқты. Екі келінімізге үш сұрақтан қойдық қой. Немесе қосымша қояр сауалдарыңыз бар ма? Камшат келінге сұрақ қойын. Білім саласында жүргендіктен енді мектеп туралы сұрақ қойым келіп отыр. Қазіргі таңда біз жаңартылған бойынша білім берудеміз ғой балаларға. Балдық жүйеменен бағалап жатырмыз балаларды, оны балдық жүйемен бағалаймыз. Сол балдық жүйе бойынша бағаланған дұрыс па сіздер үшін, жоқ? Жаңағы күнделіктен 4-5 деген баға қойған дұрыс па? Қайсысы дәстүрлі болған дұрыс па, жоқ қазіргі балдық жүйе дұрыс па? Қандай пікір қосатын едіңдер? Мен өз ойым, енем мектепте істегендіктен сол дәстүрді дұрыс деп ойлаймын. Себебі журналға түскен баға мен бала жарысып оқиды. А бұлай үйде онлайн оқып отқан бала сауатты болып шығады деп ойламаймын. Мектепке барып, сөмкені арқалап, сол жерде тақтаға шығып сабақ айтқан бала білімді бала деп ойлаймын. Балдық жүйемен емес, бұрынғыдай баға қойған дұрыс дейсіз ғой. Қазірін тіпті бағаның орнына тек пікірде жазатын болған, аналарымыз жарайсың, талпын деген сияқты. Яғни бала 5 деген бағаны көрген сайын, қызыл түсте жазылған 5-ті бала одан да шабыттана түсе, және де ол мәз сол қана деп ойлаймын. Маған 5 қойды, жарайсың деп айтты деген ол баланың оқуына әрі ындасын ашады және де. Қазіргі бірінші класта мен ұлым оқиды, оларда да баға қойылмайды екен, тек қана жарайсың. Смайлық жабыстырып келеді, үйге кеп, мама мені мағам смайлық жабыстырып берді, апай мағам жарайсың деп айтады дейді. Және ол күнделік кезекке кіріп көрсек те, қазір заманауи болып кеткен, ол жерде балдық шкаламен қолда, яғни 8 қойғыса да, 9 қойса да, ол үлгерімі сәл 4-ке бағаланады. Тек қана 9-10 қойса ғана бала 5-ке алды деген мағынада беріледі. Ол қазіргі таңда 5-6, ол 3-ке үлгерімі сәл нашарлау деп айтылады екен. Соған біз өзіміз сәл таңғалып отырмыз биылдыққа. Негізінде қазір өзіміз салт дәстүр бойынша күнделікке кәдімгі 5 деп баға қойғаны дұрыс деп ойлаймыз біз өзіміз. Бағалау жалпы 5 деген бағаны өз біздің дәстүрімізге еніп кеткен деп айтуымызға болады. Өзіміз де бала кезімізде күнделігіміздегі жаңағы бағаларды көрсетіп қанып жүретін едік қой, 5 алдық, 4 алдық деген сияқты. Енді біздің аналарымыз дүниегелі ұстаз болғандықтан, ата-аналардың сізде келіндердің де пікірі маңызды, сондықтан да арнайы өздерінің қойған сауалдар болып тұр. Бәрекелді, енді біздің келіндеріміз қойған сауалдардың барлығына да жақсы мүдірмей жауап беріп, өз ойларын жақсы білдір деп ойлаймыз. Енді қорытындылап, біздің келіндерімізге баға қойсаңыздар. Айтар ой пікірлеріңіз, өнегелеріңіз болса, жолдасаңыздар болады. Қазір мына сұрақ жауап болып жатыр. Келіндермен салт дәстүр туралы жан-жақты сұрақтар қойылып жатыр. Мына Қамшат келіннен сұрақтардың бәріне толыққанды жауап берді. Мен Қамшатқа 5 деген бағаны қойдым. Ал енді Мөлдір келін жаңа есік ашар дегеннен кішкене қателесті. Сондықтан мен оған 4 деген балды қойдым. Екеуі сұрақ жауапқа жақсы жауап берді. Жаңа Мөлдір бір сұраққа жауап бере алмай қалды. Бірақ сұрақты толық жауап берді. Сол себептен екеуіне де 5 деген баға қоям. Жақсы. Қамшатқа қояр бағаларыңыз бірінші. Қамшаттың бағасын берейік. 5, 5, 5. Ал енді Мөлдірге қояр бағаларыңыз. 5, 4, 4. Жақсы. Әзірге жаңа тегі келе жатқан еді. Сәл енді балдық жүйеден кішкене озық шығып жатқаны бар. Енді соңғы біздің кезеңіміз бар. Соңғы кезең арнайы 2-ші маусымда қосылған абысынан кеңес деп аталады, яғни біздің 1-ші маусымда өнер көрсеткен келіндеріміз жас келіндерге абысын ретінде өзінің кеңесін жолдайтын болады. Қазақта абысын тату болса аз көп деген сөз текке айтылмаған, бізде сол сөзді негізге ала отырып, келіндерімізге абысын татулығының жарастығын сақтауда бірнеше дүниелерді ұсынбақпыз. Олай болса, біздің 4-ші кезең абысынан кеңес деп аталады. Тікелей эфирде Ақ босаға бағдарламасы біздің ортамызға Мадина келін келіп отыр. Мадина, жайғасаңыз болады. Мадина бүгін абысының рөлінде біздің 2 келінге өзінің кеңесін беретін болады. Сіздерге сәлемінде салып жатыр. Көп жасаңыз. 2 келіннің ортасына жайғасаңыз, және де біздің келіндерге қандай кеңесіңізді ала келдіңіз. Жалпы абысын татулығы, абысын жарастығын сақтау ол отбасында маңызды рөл атқаратыны белгілі. Абысын тату болса ас көп дейді ғой. Абысының сырласыңдай көрсең, отбасыңда тату болады, аста көп болады. Отбасы да барлығы сыйластыққа байланысты деп ойлаймын. Бір-бірімен сыйласып, білгенімен бөлісіп, білмеген үйретіп, сондай не қылдым. Сол үшін мен орамал үйретуге не қылдым. Орамал келіп оғаннан кейін тігу және оны тартудың жолдарын үйретесіз. Сонда кеңестеріңізді ала келдіңіз. Мадина, енді жаста болса, үйде сіздің де келініңіз бар, білуімше. Өзінің жаңадан түскен аз уақыт болды. Абысын келінім. Және өзінің абысын жеңгем де бар. Үйде 3 келінбіз, бірге тұрамыз. 3 келін бір үйде тұрады. Жоқ, 2 келін бір үйде тұрады. Үлкен абысын бөлек тұрады. Қазіргі сол келініме қолымнан келгенше бәрін үйретуге тырысып жатырмын. Білмегенін сұрай бер, бәрін үйретемін деп. Бір отбасыда 2-3 келіннің тұруы, енді ол бір жақсы, бір ынтымақтың белгісі деп білеміз. Бәрекелді. Абысының кеңесін бәріміз бірге көрейік. Байқауымша, сіздің басыңыздағы орамал барлығы де өзіңіздің қолыңыздан шыққан. Өзімнен яған, үйде отырып, бос уақытта осындай істермен айналысуға болады. 2 келінге осылайша орамалды әрлеуді үйретпексіз ғой? Әрлеуді. Және мысалы, орамал егер мындай тыя алмай деген кезде, кәдімгі кез келген орамал матаны алып, сатып алса да болады. Осындай неге ободокты қойып, былай тағуға болады үйде. Осыны жасау, той жиындарға да болады. Кез келген кезде оңай түрін үйретемін қазір. Жақсы, сіздер мұқият қарап үйреніп алыңыздар. Біздің бағдарламаға келген соң, тағы бір кәсіпті, тағы бір кеңесті ілігетсін деген ниетпенен біз арнайы осы абысынан кеңес айдарын қосып отырмыз. Және де абысының жарастығын, татулығын сақтауда, отбасындағы осындай бірлесіп жасайтын жұмыстардың да орны бөлек маңызы зор деп білеміз. Ең алдымен бізге сыммен және ободок керек. Және мындай тастар, үйдегі бар тастармен жасауға болады кез келген. Өзімізге ыңғайлы етімдей жартыне де кесіп аламыз. Келіндерге қояр сауалыңыз болса, Мадина, қойсаңыз болады. Өздеріңіз қызығасыздар ма осындай неге жасағанға, үйде немен айналысасыздар бос уақытта? Бос уақыт болады ма екен өзі? бос уақыт болады, иә. Екі қызым да балабақшада болады. Және де мен үйде құротпайын деп, тәттілерді пісіріп, және де құрақты үйреніп, сұлулық салонында істегендіктен үйде клиент алам. Декреттегі ана болғандықтан шаш құю, шаш әрлеу, және де жылдық қасты жатады. Сондай қасты істеуді үйде қабылдап отырамын. Мынаны мен де тігіп жүрмін, бірақ әлі аяқтамадым. Енді бастап жүрсіз. Иә, орамалға қазір енді. Мадина, сіз орамал тігумен айналысқаныңызға қанша уақыт болды? 3 жылдан асты. 3 жылдан асты, иә? Иә. Арнайы мастер-класстар өтесіз білемізше. Иә, үйде былай тек бір адам, екі адамға ғана өтемін. Былай көп неге үйретемін, өйткені оның жасалуын түсінбей қалуы мүмкін. Сол үшін ең көбі екі адамға ғана үйге шақырып былай үйретемін қыздарға. Ораны қысқартып, ұзартып, қалаған еде істеуге болады. Осыны жалғастырып кету үшін, оның аяқа басқа тастар қоймаға болады. Камшат, Мөлдір, сіздердің абысындарыңыз бар ғой, иә? Мен абысыным жоқ, ең үлкен тұңғыш келінімін. Және де үлкен әжеміз айтып отырады, абысын тату болса аз көп. Абысының ауыз біршілігі ол той жиындарда білінеді дейді. Сендер ас дәмдерің тату болса, ауыз біршіліктерің жақсы болса, ешқашан ұрыс керіс болмайды деп жатады. Және де абысының тату тәттілігі ол отбасыға да пайдасын тигізеді, үлкен әсер етеді. Ал Мөлдір? Менде үйдегі тұңғыш келінімін, үлкен келінімін. Менен кейін қайынның жақында Құдай қаласа аланас берсе келін түсіреміз деп отырмыз. Менен кейінгі түскен келінге мен барлық тамақты, осындай қол өнерлерді бәріне үйретуге әрине дайымын, қуана-қуана көрсе үйретемін. Қазір өзім әлі күнге дейін 10 жыл болса да енемнің айтқан кеңесімен әлі күнге дейін жүремін. Және де біз қанша үйренсек те, біздің үйренгеніміз бізге әлі де аз. Құдай қаласа, абысын болуға қазірден дайынбыз деп айтуға болады әрине. Бәрекелді. Қолына ине жібін алып, кірісіп кеткен сияқты ғой. Кәмшат. Азындығын әжеден беті бөлшеп алсаңыз әне болады. Құлай беті. Бұлай пәске қарай түсіресті, ей бұрайыз. Бұрай берсеңіз болады. Қиын жұмыс емес бекен, қалай өлесіз? Қаншат? Басында қиын болады енді түсінбегендіктен. Ал үйреніп кетсе, оңай сияқты, оншақтарды әліп, өткізіп, сәндеп кете берге болады екен. Түрлі түсті моншақтар пайдалана берімізге болады. Кез келген түсті қандығы болады. Келдер, сізде жасап көршіңіз болады. Осына мәжетін бейді. Біздің келіндеріміз үйреніп, біршама тәжірбе алмасып, пікір алмаса берсін. Сіздер қортынды жасауға дайын бола беріңіздер. Біздің келіндеріміздің қайсыны екінші кезеңге өткіземіз. Біздің бағдарламамыздың аяқталуына 5 минут уақыт қалды. Осы 5 минутты сіздер өздеріңізге қортынды жасауға береміз. Біздің екі келінімізге түйінді сөздеріңізді айтып, келесі кезеңге қайсы келімізге жолдама береміз, шеше берсеңіздер болады. Осы аралықта біздің келіндеріміз мінекей бір істі үйреніп, бүгінгі бағдарламадан тағы бір кәсіпті меңгеріп шығады деген ниеттеміз. Жіңішке арнайы темірге жаңағы моншақтар тізіп жатырмыз ғой, оны ыңғайға қарай әдемі ғып ойландырып, жаңа бұра беруге болады екен ғой, майыстырып, гүлдердің бейнесін жасауға. Жақсы, мен де бұна жақтан қарап отырып, үйреніп отырмын. Біз бұны матаға алдымен жабыстырып ап, есермен матаға тоқып шығатыныз. Иә, матаға тігіледі. Жоқ, абудыққа да сөйтіп, қалың фетр жабыстырып алып, сол фетрдің үстіне майда бейсердеттігі, бітіп неше түрлі түстермен абудық қыздарымыз. Ал енді бұл жерде иненің де қажеті жоқ сияқты, иненің де қажеті жоқ, жіңішке темір жіпке тізе береміз. Үйлестіріп, орын орнына қойсақ болды. Бұл жерде ең бастысы дизайнер дейді ғой. Кез келген қып. Енені пайдаланбай-ақ осындай дүниелер жасауға болады екен ғой. Енені пайдаланып надан да мысалы кез келгеніне жасауға болады. Бұл жерде ортасын тегесіп. Мадина, біздің келіндердің ептілігін байқап отырсыз ба, жалпы қасыңызда отырған? Қайсысы ептірек сіздің ойыңызша? Екеуі де, екеуіңіз де епті екен. Еткеніміз де. Біз енді келіндерімізге тапсырма берейік. Дәл осындай жұмысты өздеріңіз үйде жасасаңыздар, біздің екінші кезеңге келгенде, дәл қазір үйренген кеңестеріңізді ала келсеңіздер. Енді қазір қайсыңыз екінші кезеңге өтесіздер, оны біздің аналарымыз қазір шешіп беретін болады. Бұл сіздерге қосымша тапсырма деп қабыл алыңыздар. Келесі кезеңге өткенде қазір үйреніп алған дүниемізді өз алдымызға жасап келетін боласыздар. Осыны арасын былай тастап, былай жаласып. Біздің келіндеріміз өте пысық екенін көрініп тұр, сіздер де қиналып отырған сияқтысыздар ғой, бірінен бірі асып тұр. Қайсы келінге жолдама береміз деп. Енді бізде алдыңғы жобада мынандай жағдайларда болған. Екі келінімізді де екінші кезеңге өткізуге мүмкіндіктер болған енді. Дегенмен балдық жүйені де саралап, санап отырғанымыз артық болмайды. Қадиш апа. Ақ босағаға екі әдемі келініміз келді. Өздерді әдемі, жұмыстарды керемет. Екеуде қара шаңырақта тұрады, екеуде қара шаңырақта тұрады. Мынау Кәмшат екі енем бар дейді. Қол өнер жағынан ше, маған Мөлдір ханымның қол өнер қатты ұнады. Енді мен сайыстың аты сайыс қой, сайыстың аты сайыс. Сол себептен қол өнер өте керемет ұнады. Енді толықтай айтып береді. Әрқайсыңыз өз пікір ойларыңыз білдіре берсеңіздер. Құрметті Назгүл ханым, керемет бағдарлама, Ақ босаға бағдарламасы, бұған бірнеше рет келіп қатысқанымда, нағыз жастарға сабақ болатын бағдарлама, бұл бағдарлама. Бүгінгі мына екі келініміз қатысып отыр, керемет, екеуі де жан-жақты, ізденімпаз, пысық, өздерінің шеберліктерін көрсетті. Екеуі де қара шаңырақта. Қара шаңырақта келіндердің әрине жұмысы оңай емес. Ата енені бағу, одан бала жаңағы көпшілікпен тіл табысу, солардың жаңағы көңілдерінен шығу оңай емес. Қара шаңыраққа қонақ көп келеді, оны күту керек жөнімен. Көп келеді, соның бәрінің үдесінен шығып отыр екен бұл келіндер. Қазір енді қарасақ екеуі де барлық өнерлермен керемет көрсетіп отыр. Әсіресе мына Мөлдір келініміз, мына істеген небір нелері керемет, мынау екінің бірінің қолынан келе бермейтін заттар, мыналар өнері деген керемет болып жатыр. Бірақ бұл Мөлдір келініміз жаңа сұрақ жауаптан кішкене мүдіріп қалды. Ал енді мынау Кәмшат келініміз сұрақтарға жауап беріп отыр. Істеген істері де керемет ұнап отыр. Сондықтан біз енді екеуінің де істері керемет болғандықтан біз сұрақ жауапқа тоқталдық. Сұрақ жауапқа толыққан жауап берген келінді біз келесі кезеңге өткіземіз. Ол жаңа Кәмшат келініміз келесі кезеңге өтетін. Жақсы. Олай болса келіндер жеңіліс бар ғой, сайыс болғандықтан ренжімейді келіндер. Үшеуіңіз бір ауыздан осылай шештіңіздер ғой, а? Мен қол өнеріне байланысты айттым ғой. Екеуінде бірдей өткізсек қалай болады? Бұл бірінші бағдарламаға қазіргі басталған бағдарлама. Екеуінде өткізейікші, одан кейінгі несін неғыла береміз. Сіздер не дейсіздер? Сарахан. Екі келініміздің өнері өте тамаша. Екеуіміз ортаға шақырам. Мен тамсанып отырмын. Кішкене қиындықтар тудырып жатыр бізге. Өнерлері саусақтарынан бал тамған. Өсіп өнсін, бақыт тілеймін. Сонымен біз сіздің пікіріңіз қандай? Екі келінді де өткізейік, ең алғашқы бағдарлама ғой деп жатыр Қадиша анамыз. Сіз не дейсіздер? Сол Қадиша анамызға қосылғым келіп тұр. Екеуінде өткізсек, қалай болады екен? Жақсы. Алғашқы бағдарламаның жеңілдігі болсын дейсіздер ғой, а? Қай кезде де алғашқы болып халқың алдына шығу оңай емес, білеміз. Сондықтан да мінекей біздің аналарымыз да керемет өздерінің көрегенділігін танытып отқан байқап отырмыз. Сондықтан да сіздердің беттеріңізді қақпаймыз. Біз келесі кезеңде де екеуіңіз бірдей көреміз деген ниеттеміз. Қазір ғана Мадинадан үйренген туындыларыңызды сіздерге тапсырма болсын, екінші кезеңде жасап келуге тапсырма береміз. Және де екеуіңізге де құтты болсын дейміз жолдамаларыңыз. Келесі кезеңде екінші кезеңде сіздерді тағы да оңтүстік телеарнасынан Ақ босаға келіндер сайысынан көреміз деген ниеттеміз. Жолдамаларыңыз құтты болсын. Әр шаңырақта шаттық береке кетпесін дейміз, босағаларыңыз бекем болсын, әрбір отбасының құт берекесі болған, ұйытқысы болған келіндеріміз, өнегелерін, бар тәрбиелерін ұрпақтарына жеткізе берсін демекпіз. Сіздерге көп рахмет. Ақ босағаның келесі санда жүздескенше дін аман болыңыздар, шаңырақтарыңызға тек қана шаттық тілейміз. Сау болыңыздар.